Музей түнін семейліктер сағына күтеді. Бұйылда Халқаралық музей күніне орай қала мұражайлары музей түнін өткізді. Ұйымдастырушылардың мерекелік әрі танымдық мәнге ие бағдарламасы қала тұрғындары мен қонақтарына ерекше көңіл күй сыйлады. Еліміздің рухани мәдени орталығы Семей музейлердің қаласы саналады. Кейбір мекемелерді салалық музейлер айтпағанда, мемлекеттік мәртебеге ие Абай мұражайы, сондай-ақ тарихи өлкетану, Невзоровтар отбасы, Достоевский музейлері алыс жақын шетелге танымал. Тұрғындардың назарына түрлі құнды жәдігерлер ұсынылып, тарих қойнауына жетелейтін театрландырылған қойылымдар, қолөнер жәрмеңкесін ұйымдастыру дәстүрге айналған. Музей түні жылнамасының өзі әр жылы бір айтулы оқиғамен толыға түседі. Биыл еліміздегі тұңғыш тарихи өлкетану музей қоры 120 жылдық тарихы бар самаурмен толықты. Оны тарихшы, кәсіпкер, меценат Айтқали Бейсенбайұлының балалары сыйға тартты. Музей төріне шаһарымызға танымал суретші Александр Гореловтың шабыттың шартарабы көрмесі ұйымдастырылып, келушілердің қызығушылығын тудырды. Онда қылқалам шеберінің 40-тан аса туындысы қойылды. Сонымен қатар мерекеге орай музейде шаңырақ отбасылық клубы бастау алған. Клубтың негізгі мақсаты отбасылық құндылықты дәріптеуге үлес қосу және бүлдіршіндермен отбасы мен музей арасындағы байланысты музей педагогикасы бағытында жастарымыздың тарихи санасын қалыптастыруға, олардың жан дүниесін руханиятқа жақындатуға, сонымен бірге өңіріміздің, өлкеміздің тарихы мен мәдениетін танып, ертерек танып білуіне музей тарапынан атсалыссақ деген мақсатымыз бар. Абай мұражайда музей түніне жоғары деңгейде дайындалған. Келі шаңырақ хәкім Абай, Данышпан Шәкәрім, Кемеңгер Мұхтар, алаш алыптары және өзге де 30-тан астам ақындар мен өнер тұлғаларының шығармашылығы мен өмірін қамтитын 5 бағыттағы көрмеден тұрады. Кеш барысында тұрғындарға музей экспозициялары бойынша экскурсия ұйымдастырылып, ақынның туған жерінен келген қаламқас ән-би ансамблінің концерттік бағдарламасы ұйымдастырылды. Абай музейінде халықаралық музейлер түні аясында үлкен іс-шаралар кешені қолға алынды. Биылғы жылы туғанына 220 жыл толып отырған, 220 жылдығы мерекеленетін Аға Сұлтан Құнанбай Өскенбайұлының өмір жолына, тарихына байланысты дайындалған көрменің залы қызмет көрсетуде. Сондай-ақ Әбілхан Қастеевтің мерейтойына орай көрме залы ашылып жұмыс жасауда. Қонақтардың назарына жаңа көрме, түрлі бағдарлама дайындалды. Абай мен Шәкәрім шығармашылығына викториналық сұрақтар қойылып, музей қонақтары танымдық шараларға қатысты. Қазіргі қоғамда музейдің ерекшелігі, музейде бізде атадан балаға келе жатқан қаншама мұралар бар, жәдігерлер бар, халықтың өзі жойылып кетпес үшін қаншама естеліктерді біздің ұрпақтарымыз білу керек. Бұл музейде біздің ұрпақтарымыз көретін, біз көретін қаншама заттар бар. Музей түніне келдім, іс-шара өте жақсы өтуде. Мен өзімді рухани жағынан азық алу арқылы байытып жатырмын. Жалпы рухани байып жатырмын десем де болады. Әр залға кіріп, әр адамдардың түсіндіруін, барлығын көру арқылы рухани байып жатырмын. Музей түні өте керемет дәрежеде өтіп жатыр. Бұл шара ұнады. Көбінесе Абайдың өмір жолымен, жәдігерлермен, өзінің қолымен ұстаған Долгополов арқылы жеткізілген заттарымен, жәдігерлермен танысып жатырмыз. Өте керемет деңгейде болып жатыр. Осы шараны ұйымдастырып жатқан кісілерге мың алғыс. Музей түнінің мақсаты тарих қойнауын қалыптасқан уақыттан тыс тамашалауға жағдай жасау. Игі шара тұрғындар тарих пен өнер әлеміне саяхаттауға мүмкіндік берді. Аружан Таубекова, Мұхтарұлы, Семей, телеарнасы.